Достар, қалып қоймаңдар, бізбен бірге ойнаңдар. Қуыршағымды алайын, шаштарын тарайын. Сендерде ойыншық көп, неге менде жоқ? Ай, тең біл, аулаға шығайық, доп ойнай тұрайық. Теңбіл, ойыншықтарды жинауға көмектесші. А? Ой, қойшы, жинағым келмейді. Теңбіл, ойыншықтарды жинамасаң, бұрышқа тұрғызам. Ха, бұрышқа тұрмасам қайтесің? Онда топтарды шашпа. Топтарды жинау қиын ба? Өзің жинай сал. Ақылпа, Теңбіл, неге дауласып тұрсыңдар? Теңбіл топтарды шашып тастапты. Доппен ойнауға да болмай ма? Әрине болады, бірақ ойнап біткен соң жинап қою керек. Жігер дұрыс айтады, ойыншықтарды үнемі күтіп, ұқып тұстаған дұрыс. Е, мен ойыншық көліктермен құм тасып ойнағанды жақсы көрем. Бірақ ойнап болған соң жуып, тазалап қоям. Ал мен қоршағымның шаштарын тарап, әдемі көйлектерін кигізем. Өйткені оларды мен сияқты әдемі болуы керек. Солай ма? Мияу. Теңбіл, енді ойыншықтарынды жинап жүр. Ох, жарайды. Еше жұмсақ аюды әрі-бері лақтырып ойнап едім. Аяқтары жыртылып қалды. Оны не істедің? Тастай салдым. Ойыншықты сындырып бұлай лақтыра салуға болмайды. Білесіңдер ме? Мен көп ойыншығым болса деп армандаймын. Онда саған ойыншықтар мұражайында жұмыс істеу керек қой. Сонда қалай, ойыншықтар мұражайы бар ма? Иә, тіпті бірнеше мемлекетте бар. Онда ойыншықтардың түр-түрін кездестіруге болады. Оо! Қандай қызық! Шіркін, сол мұражайға барсам ғой. Иә!